Ауыл ел бесігі бағдарламасы шалғай ауылдарға да өз шарапатын тегізуде. Шардара ауданына қарасты Ұзыната ауылындағы көшелер жөнделіп, жарық шамдар орнатылды. Ауылға көгілдір отын тартылып, ауызсу мәселесі шешімін тапты. Сондай ақ ауыл жастар үшін күнделікті бас қосып сыршыртетін бос уақыттарын тиімді өткізу мақсатында спорттық алаңшалар мен саябақ үздіксіз қызмет етіп келеді. Бұның барлығы ауыл халқының әл-ауқатын жақсартуға бағытталған. Шардара ауданына қарасты Ұзыната елді мекені үлгілі ауылдардың қатарында. 4000-нан астам тұрғыны бар ауылдың бірлігі бекем, тірлігі түзу, ауылдың тұрғындары жаппай жұмыспен қамтылған. Ауыл көшелері тептегіс, арлы-берлі тұрғындардың жүріп тұруына жағдай жасалғандығы көрініп тұр. Сондай-ақ көше бойы қазғатар тізілген, жарық шамдары ауылдың сәнін келтіріп тұр. Мұнан бөлек ауылда әлеуметтік нысандар бой түзеп, халықтың игілігіне берілген. Ауылдың жағдайы біршама дұрыс бір қалыпты десек болады. Ал енді мынау абаттандыру жұмыстарына кесек, биылғы жылы енді ауданымызды бастап қолға алып, мынау паркті шамалы қолға алып жатқан жағдайы бар. Міне өткен жылы 20 жыл болған түлектердің несімені мынау Қазақстанның символын әкеп қойды, 3 миллион ақшаға салдырып сонау. Ауылдың көргін қыздырып тұрған тағы бір нысан орталық саябақ. Мұнда кешкісін ауыл тұрғындары мен жастары жиналып сыр шертіп, бос уақыттарын тиімді әрі қызықты өткізеді. Ынтымағы жарасқан ауылдың тұрғындары жаппай жұмыспен қамтылған. Бірі жер жыртып диқаншылықпен айналысса, енді бірі шағын кәсіпкерлікті тізгіндеген. Екі қолға бір күрек таппай жүрген жандар жоқ. 2020 жылы атқарылып жатқан жұмыстар мына мемлекет тарапынан абаттандыруға 30 миллион қаржы бөлінді. Бұл қаржыға біз ауылға келетін ағын судың мәселесін шестік, арық қазалап, қазып, механический очистке жасап, тазалап, елге су келтірдік. Оның кіреберіс жеріне 6,5 миллион қаржыға кіреберіс жерінің мынау лато арықтарын ауыстырдық. 50 жылда ел жаңа, биыл Ұзыната ауылының қазығы қағылғанына жарты ғасыр толып отыр. Кеңес үкіметі кезеңде күріш совхозы болып құрылған ауылдың көркі өсіп тынысы кеңейген. Шардара ауданынан Өркен Мырзабек, Қуаныш Әуелбеков, Нұржан Сейтазимов, Гүлмар Жанмолдадос, жаңалықтар.